Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Kırmiyet cemaat, biz sizlerimin İmam Navuvi'din rahimahullah. Allah Teala rahmına bölüsün. Erbain attı. 40 hadis attı. Kitabından ötüp jatırmız. Kelgen hadisimizden rettik sanı nömeri 29-cı hadis. Bu hadisin kibir bölümüne biz toxtalı ötken bolatımız. Tek sonu bölüge gana kalan bolatımız. Bırak eski tüsürü için kaytadan mətinde oxuyuk. 29-cı hadis kaz kanday hadisi oytsam aytalasın mı? Odan da basından tüsürüp ne alayık? Basından aytayık. An Muaz ibn Cebel radiyallahu anhu qan kuntu ya Rasulallah أخبرني بعمل يدخلني الجنة ويباعدني عن النار. رواية بيغمبر محمد مصطفى صلى الله عليه وسلم صحابه معاذ بن جبل رضي الله عنه. الله تعالى ол кісіге разы болсын. Былай дейді. Мен айттым дейді. О Алланың елшісі, я Расулалла. Сен маған бір амал айтшы. Ол амал мені жәннетке кіргізіп, мені тозақтан аулақ етсін. Шындыңыздар ма? Сен маған сондай бір амал айт, бір шариғи іс айт, мен соны істеп, Алланың рахымына ілігіп, жәннеттен кіріп, тозақтан аулақ болайын. Қал, лақад сәлті ан азим. Пайғамбар сәлісі маған қарап айт дейді. Сен үлкен нәрсе сұрап тұрсың деп айт дейді. Ва иннаху ла ясирун аля мән йессараху Аллаху тааля алейхи. Алайда бұл, Алла тағала жеңілдеткен кісіге бұл іс өте жеңіліс. Тағбудуллаха ла тушрику бихи шайа. Әуелгісі Алла тағалаға еш серік қоспастан құлшылық етесің. Ва туқимус салата, намаз оқисың. Ва туати заката, зекет бересің. Ва тасуму рамадан, Рамазан айы келіп жеткен кезде, ораза ұстайсың. Ва тахуджул байт. Шаман жетсе, қажылық жасайсың. Сумма қал, әлі адуллука аля абуабил хайр. Кейін маған қарап айт. Мен саған жақсылықтың есіктерін көрсетейін бе? Хайр істің қақпаларын есіктерін көрсетейін бе? Ас-сауму джуннатун. Ораза бір қалқан. وَالصَّدَقَةُ تُطْفِئُ الْخَطِيئَةَ كَمَا يُطْفِئُ الْمَاءُ النَّارِ وَصَلَاتُ الرَّجُلِ فِي جَوْفِ اللَّيْلِ. Кісінің берген садақасы және түнде оқыған намазы судың өтті сөндіргенде күнәні сөндіреді. Су қалай жанып жатқан отты сөндірсе, дәл сол секілді садақа мен түнде оқылған намаз кісінің күнәлерін көшіреді деп айтты. Күнәлерін неғылады? Өшіреді. ثم تلا تتجافى جنوبهم عن المضاجع حتى يبلغ يعملون. Кейін мына бір аяттарды оқиды. Олардың жамбастары түнде көтеріліп жатады. Яғни жамбастары неғылмай түнде төсекке тимейді. Түнде тұрып не істейді? Құлшылық етеді деген аяттарды оқыды. ثم قال ألا أخبرك برأس الأمر وعموده وذروة سنامه. Кейін маған қарап айт дейді. Мен саған істің басы, тірегі және шыңы не екендігін айтайын ба деп айтты. Құлту бәлә я Расулалла. Мен не деп айттым? Әрине айтыңыз я Расулалла деп айттым. Қал Расул әмір әл-Ислам. Пайғамбар сәлем айтады. Істің басы ислам, мұсылманшылық. وعموده الصلاة. تريجه نماز. والذروة سنامه الجهاد. الين شنا استن شنا والجهاد تويت. ثم قال ألا أخبرك بملاك ذلك كله كين ما غنيتين. مين سأغن يند وصلنا بار لغنا تيجين نيتين بدي ويت. بار لغنا تيجين
Kuntu bela ya Resulallah. Ben ne dedim? Ya aydınız, erin ya aydınız. Ya Resulallah. Fa'akhaza bilisanihi thumma kal kuffa aleyke hâzâ. Tilin kol men ustap çıkarıp körsetip ayt deydi. Mınağan iyi bol deyip ayt. Kuntu ya Nebiyyallah ve inne le muâkhadûne bime netekellemu bihi. Ben ettim dedi. Ya Resulallah. Sonda niye kündülükte söyleyip yürgenimizden esikki tartılamız mı deyip ettim. Suratım solay. Tangal. Fakal fekiletke ummuke ya Muaz. Ve hel yakubun nase fin nari ala vucuhihim ev kala ala menakhirihim illa hasaidu elsinetihim. Mahan karabayt deyip. Şişen seni joğaltıp balasız kalır. Şişen seni joğaltıp yani sen öl kap şişen balasız kalır. Ey Muaz, adamda da tozakka yet betine nemese betimen jer süyretip tozakka kırgızetin tek kana tillerinin jemisi emes pe deyip aytı. Hadiste ötken İmam Tirmizi rahimahullah Allah Taala rahmına bölesin. Hadisin hükmü hasan sahih. Biz ötken jolu bu hadislerge hadisin biraz bölügüne az kem toxtalğan bolatınbız. Bugün qaytalaw retinde qaytadan qısqa nusqa toxtalıp öteyik. Hadisten çıqatın hükümdərge kelətin bolsaq, sahabalar özüne qajetti nərsəni qana soraytın bolğan. Ökünüş körək, hazır bizdin zamanımızda bul öte kem dünyə. Nige kem deysiz? Sebebi biz basqa nərsəmen aynalısıp jürəmiz. Kündelikte özümüzge, dünyamızge, ahiretimizge qajetti istərimiz emes, özümüzge tiyisti emes, qajeti joq nərsələrmen aynalısıp jürəmiz. Məsələn, siz ekimiz bir-birimizdən kezeskəndə nə deyimiz? Qalay söylesemiz, en alğaş, assalamu aleyküm degen ağızğa tüsetin söz ne? Ne jañalıq bar? Nemese? Ne jañalıq bar degen söz? Itakta ne ösek bar degen söz jalpı. Qazir qayta jeñgelerimiz ädem aytat ösekti. 2-3 gün küttürüp barıp, dämin keltirip barıp aytat. Erkekler qazir aldına tüsüp ketet äyelden, odan burun aytat. Burun erkek sal keyin jüretet, qazir erkek äyelden ozıp jüretin boldı. Mäselen bir әншінің bir сатып алған көйлегі керек па бір бізге? А? Оның не машина мінгені қызық па біреуге? Біреу бір нәрсе болып қапты, астана үйтіп қапты, сүйтіп қапты, бізге керек нәрсе ме? Жоқ. Бірақ сіз бен біз күнде соны әңгіме қылып, иә? Қазақшада бір әдемі сөз бар, әңгіме дүкен құрайық деген. Әңгіме дүкен құрайық деген бір сөз бар. Жалпы шынымен әңгіме айту бір дүкен сияқты. Әркім өзінің несін алып келеді? Өсегін тауарын алып келеді. Иә? Әңгіме айтылып жатқан кезде жақсы әңгімелер де айтылуы мүмкін. Бірақ өкініш қой, қазіргі таңда несі көп? Бағасы жоқ, құны жоқ нелер көп? Сөздер көп. Сахабалар ондай болмаған. Қараңыз сұрап тұрған сұрағы не деген? Я Расулалла, sen маған мені жәннатқа кіргізіп, мені тозақ етеді, тозақтан аулақ ететін амал айтшы дейді. Сіз екеміз осындай білетін бір адамнан сұрап көрдік пе? Сіз сұрап көрдіңіз өзіңіз? Имамға барып, мына ораз имамға барып айтып көрдіңіз бе? Мен бір осындай жәннатқа кіргім келеді, жәннатқа кіруім үшін не істеуім керек деп сұрап көрдіңіз бе? Жәннатқа кіретін екі адам болса, біреуі менмін, жалғыз болса, тап соның өзімін деп жүрсіз бе? Біздің қоғамда, біздің жамағатта сондай бір сезім бар. Жәннатқа мен кірмегенде кім кіреді деген бір түсінік бар. Сол рас болса, екеудің біреуі кіретін болса, біреуі сол менмін. Жалғыз адам болса, мен кіремін сол. Тап соған мен кіремін. Және сұрағанды ғой, оның бүкіл үкімдерін білетін адам сияқты жүреміз. Адам қашан сұрамайды? Я надандықтан сұрамайды, я нәрсе не қылғандықтан? Наданлықтан сұрамайды, немесе ұялғандықтан сұрамайды, я болмаса білет сондықтан сұрамайды. Біз қайсысына жатып жүрміз? Біреу кеп имамға айтты ма, үш жерде жүрген имамдарға, мен тозаққа кіргім келмейді, не істеуім керек деп айтты ма? Тозақи амалдар қайсысы, не деп айтып көрді, тыңдап көрдіңіз ба? Біреу айтып көрді ма жамағаттың ішінде? Жоқ. Отырып бәленше деген ғалым адасыпты. Көкеу, сен не қыласың оны адасқаннан?
Оның саған адасқанынан не пайда? Оны сен айтсаң, соны жаманатсаң, сенің мәртебең өсіп, жәннаттағы дәрежең көтеріле ме? Болды ма сонда? Тозақы істерден аулақ болуың ба? Ол қандай істер деп сұрадыңыз ба? Кабайр деген нәрсе бар, үлкен күнәлер деген нәрсе бар, кітаптар бар жазылған. Одан хабарыңыз бар ма? Үлкен күнә не екендігін, кіші күнәлер не екендігін ажырата аласыз ба? Естіп көрдің ба десе? Үлкен күнә, кіші күнә деген. Осы білетін сияқты біраз нәрсе. Тұрықсай деді білетін адамға. Күнәлер де бірнеше топқа бөлінеді. Үлкен күнәлер, кіші күнәлер, адамның ақысына кіретін күнәлер, кірмейтін күнәлер. Бар, бар. Көп неше түрі бар. Күнәні. Сұрап көрдіңіз ба? Жоқ. Көрдіңіз ба? Сахабамен біздің айырмамыздағы айырмашылық осында жатыр. Олар тек өзіне керек нәрсемен ғана айналысатын болған. Өзіне керек нәрсемен ғана. Мұнда артық не ұстамайтын болған? Мағлұмат ұстамайды. Біз күніге Facebook-та отырасың, Instagram көресің, телевизор қосып аласың, одан қалса машинада не бар? Радио бар, музыка бар, басқа бар. Мұнда құлақ толған. Құран жаттай десе, жаттай алмаймын мен, жаттай алмаймын. Қайдан жаттайсың мына тола ғой? Мұнда не болып кеткен мынау? Мағлұмат, информацияның көптігі соншалық мұнда толып кеткен, басқа нәрсе қабылдай алмайды. Бұның да өзінің несі бар? Шектеуі бар әнекі. Хард диск сияқты бұның да несі бар? Өзінің мөлшері бар. Бәленше күнде бәленше не алады? Мағлұмат қана сыйғыза алады. Одан артығын сен оған не қыла алмайсың? Кіргізе алмайсың. Кіргізе алмайсың қайтсең де. Содан кейін ренжиді. Мен не деймін? Мен Құран жаттай алмаймын. Жаттай алмайсың әрине. Себеп? Мұнда толып жатқан информация бар. 79-шы жылғы болған бір уақиға мұнда әңгіме бар. 85-шы жылы болған бір уақиғаны білесің мұнда сен. 95-шы жылы біреулер ішкен, соны көргесің, сол информация әлі мұнда бар. Соны келгенде бетін айтасың, сен білесің ба, 98-де қуат не едің ғой сен деп. Соны білесің, қай жерде екен де білесің. Алматының ана бұрышына бір кафе бар еді, сол жерде сен қуат не едің білесің ба, іші ба? Қуған еді ғой, маған айтпаған сөзің жоқ еді ғой деп. Соны білесің мұнда. Сол мына информация сонда мұнда бар. Бар ма? Бар, бар, мойындаңыздар, бәрінде бар. Ол қашан шығады, білесің, ерегіскенде шығады. Сен екеуміз ерегісіп қалсақ, сен айтасың, сен баяғыда білесің ба ана жерде? Сөйтіп едің ғой, бүйтіп едің ғой деп. Сен баяғыда намаз оқымай тұрғанда сонда едің ғой деп. Айтамыз. Содан кейін ренжисің, мен бір түрлі шариғат молдаларын айтқанымды ұқпаймын. Ұқпайсың әрине. Сен ұғатындай орын жоқ мынаның ішінде. Ұғатындай не жоқ? Орын жоқ. Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям деген сен үлкен бір іс жайында сұрап тұрсың деген. Сахаба не айтып жатыр? Мені жәннатқа кіргізетін және мені тозақтан аулақ ететін бір іс тайдыңыз деп тұр. Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям айтып тұр, сен үлкен нәрсе сұрап тұрсың. Бірақ бұл іс Алла тағала жеңілдеткен адамға өте жеңіл. Бұл нені білдіреді білесіз ба? Сен жәннатқа кірсең де Алланың несімен кіресің? Рахыммен кіресің. Сен намаз оқып, ораза ұстап жүрсең, сенің бітірген түгің жоқ. Құдай сені жақсы көргендіктен Құдай саған соны нәсіп еткен. Бәленше адамның ортасынан, мысалы қаскелеңде бәленше мың адам тұрады, намаз оқитын қанша ішінде? 2% бола ма? Бар ма 2%? Мейлі, 5% болсыншы, мейлі. 100 мың адам тұрса, 5 мың адам намаз оқиды деп айтайықшы. 100 мың адам тұрса, 5 мың адам намаз оқиды дейік. Делік. Сол 5 мыңға Алла тағала жай оқытқан жоқ. Алла тағала соны ана санасына түйсік беріп, иманына жүрегіне иман ұялатып, намаз оқу деген түйсік беріп жатыр. Оны да беріп жатқан кім? Алла. Сол ана 95 мыңнан бөліп сені ерекшелеп тұр. Саған рахымы түсіп тұр. Саған мейірімі түсіп тұр. Сондықтан сені не қылып жатыр? Саған намаз оқытып жатыр. Әйтпесе сен өзің ақылды болғанда намаз оқып жүрген жоқсың. Мұнда талай ақылды адам бар жүрген.
Өзің жаман ақыл сезінетіндер бар мында. Толып жүр. Түрлі-түрлісі бар. Арамдықтың, айуандықтың түр-түрін істейтіндер бар. Солай ма? Ғалымдар айтады, осы хадиске сүйеніп, осы хадистің түсініктемесіне былай дейді. Алла бір құлын жақсы көрсе, оған жәннатқа баратын жолды да жеңілдетеді. Соған ыңғайын шығарады. Мына құлым не болсын деп? Жәннаттық болсын деп. Ал егер Алла Тағала саған мейірімі түспесе, сені күнәға батыра береді. Батыра береді, батыра береді. Оның таңдап алғанда өзі. Түсіндіңіз ба? Не үшін деп сұрақ қойыңыз бүгін? Не үшін? Себеп тозаққа да не болу керек? Ей, тозаққа түсу үшін де тозаққа лайықты болу керек. Түсіндіңіз ба? Алла Тағала залым емес. Біреуді алып, себепсізден себепсіз тозаққа тықпайды. Бәрінің несі бар? Не бар? Стандарт бар, стандарт. Түсіндіңіз ба? Жәннатқа кіру үшін жәннаттың өзінің стандарты бар. Сол сәйкеске келесіз бе? Ке, списке келесіз, стандарт түгел. Сіз не келесіз? Жәннатқа кіресіз. Жәннаттық стандарттың ешқандай бойында қасиет жоқ. Сені ренжімей, сені алып кетіп тұрсың жүре. Мысалы, Алла Тағала Құран Кәрімде дейді, тозақтың ең төменінде кімдер болады? Мұнафықтар болады. Демек, тозақтың төменіне түсу үшін не болу керек? Мұнафық болу керек. Алла Тағала залым емес. Жүрген айдалада жүрген Ербол, Нұрбол да бар, тозаққа тықпайды. Алла Тағала егер сізге жақсылықтың жолын ашпай, шариғатты түсіндірмей, сізге хидаят бермесе, сіз қорқыңыз, мен не істеп қойдым деп. Адам қорқу керек. Мен қайда бара жатырмын деп. Себебі әлгі тозақтық болу үшін не болу керек? Лайықты болу керек оған. Сол үшін Алла Тағала, мысалы сен қарайсың, Алла Тағала бұны неменеге жаратты дейсің. Ақыры не екен? Бұл адам тозақтық болады екен, кәпір екен, мүшрик екен, тағы екен, басқа екен. Алла Тағала бұны не үшін жаратады? Оны жаратып не үшін тозаққа тығады? Не үшін? Жаһаннамға кіргізеді. Не үшін? Бәрі бір барып неге тіреледі, бәрі бір сөзге барып тіреледі. Алла бұның бұл дүниені не үшін жаратқан? Сынақ үшін жаратқан. Сынақтан өтсең, өттің, өтпесең, ренжіме. Бірақ, ұмытпа, Алла бәріне бірдей мүмкіндік жасап жатыр. Мүмкіндік бәріне бірдей. Қарасайш, қаскелең ішінде қанша мешіт бар? 10 мешіт бар, 10 мешітте 10 рет не айтылады? Азан айтылады. Мына жерде тұрған районның бәрі келсе, мына мешіт адамға сыймай қалу керек. Неге келмейді? Ертең осында тұрған адамдар айтылады деп отырсың ба? Мен естіген жоқпын деп. Мен шариғат туралы білген жоқпын, мұсылманшылық туралы білген жоқпын деп. Атаң басы. Не дейді? Көке, мешіт салдырдық қой, мешіт тұрды сол жерде. Бес уақыт азан айтылып тұрды. Қайда жүрсің? Имамы сонша уағыз айтады. Қайда жүрсің? Қайда жүрсің? Ешкім ешқандай сылтау айта алмайды. Себеп Алла бәріне не жасап жатыр? Мүмкіндік жасап жатыр. Мына есіктің сыртына жазылып тұр ма? Тек осы жерде отырған адамдарға ғана емес, басқа адамдар кірмейді деп жазылып тұр ма? Жоқ. Алла бәріне бірдей мүмкіндік берген. Бәріне бірдей. Не болмау үшін? Әділдік болу үшін. Зұлымдық болмау үшін. Сондықтан мынандай ортада отырып намазға келмеу, мешітке келмеу қасірет. Сен бүйтіп айтуы мүмкінсің. Мен енді қайтем, Алланың құзырына барамын. Якутияда тұрған мен. Деп айтамайсың сен, Якутия демесің сен. Мұсылманның аяғы тимеген жер емес бұл жер. Айта аласың ба сөйтіп? Жарайды, бір якут болсаң, бір түпкіде бір жүрген нанай бір нәрсе болсаң, мейлі. Мен еш нәрсе естімегенмін жаңа. Еш нәрсе білмегенмін деп айта алатындай. Олай емес қой. Олай емес. Құдайға айтатын ешқандай нең болмайды. Ешқандай сылтауың болмайды. Және Алла Тағала сенің бүкіл күнделікті 12 сағаттық ұйқы дейік, 12 сағаттық тіршілік дейік. 12 сағаттың жартысында сұрап отырған жоқ қой, 6 сағат осында бол деп отырмын.
Yok. Bärin jinesen 2 saatqa jete ma, jetpeymi? 2 saatqa jete ma? Jetedin çarayın, dereyt alu, men bir kişiler uzak dereyt alat deyik, ana deyik, bay deyik, kelu bar, ketu bar, ne deyik? 2 saat deyik. 24 saatten 2 saatini sorabdır. Kıyın ba bergen? Sağan 24 saatte tegin berip tur. Satıp alıp jürmiz ba? Satıp alsan ne bolat? Jumsar mıydın dalbasıla bos söylüyü? Satıp alatın bolsan. Künnege bilet talon tüsed, satıp alasın. 24 saat. Jumsaysın ba? Astıñğa minip jürgen, maşinağa artık benzin quysan, janın şıkıp kete jazaydı, gaz quyu kerek edi, gaz quyu kerek edi. Artık akşa kalpına şıkıp kete, şıkıldak kete. Sonduktan, meşitke gelip basın sajdege teyip jatsa, ol Allah'nın seni jaksı görgendigi. Ol Allah'nın sağan bir lütfu. Tüsüngen adam o. Allah seni baskalarmen teyin körgüsü gelip durgan jok. Aytpese, tolıp jürgen sen siyaqta adam köşede. Olar nege keltirmeydi. Sonduktan, buna ne deyip tüsünü gerek? Allah'nın bir rahımı deyip tüsünü gerek. Және ұмытпаңыздар, мен 5 уақыт намаз оқып, ораза ұстап, зекет беріп кетсем, мен супер жәннатқа кіріп кетемін деп. Жоқ. Бұл бар болған нелер ғана? Сен оқы, екеуміздің оқыған намаз Аллаға керек пе? Ораза ше? Зекет? Қажылық? Ешқайсы керек жоқ. Ешқайсы оған керек емес. Бұның барлығы неге бізге жинатып қойып болған? Ау? Жоқ, о мұқтаж екенін белгілі ғой. Бұның барлығын неменеге жинап қойған? 5 уақыт намаз жүктеп қойған. Ораза кеп ұстайсың, ораза ұстайсың, зекет бересің, қажылыққа барасың деген нәрсені тізіп тастаған. Не үшін? Жоқ, сынақ үшін екенін белгілі ғой. Иә, оған керек емес ол. Оған ол керек емес вообще. Яғни сен осы жерде отырғандардың бәрі намаз оқып кетсе, Алла Тағаланың дәрежесі көтеріліп кетпейді. Дүниенің бәрі кәпір болып кетсе де Алла Тағаланың мәртебесі түсіп кетпейді. Дүние деймін түгел кәпір болып кетсе де. Дүние түгел деймін мұсылман болып кетсе де неміз? Алла Тағаланың ештеңесі өзгеріп кететін ештеңесі жоқ. Алла ешкімге не емес, мұқтаж емес. Бар болғаны сіз бен бізді өзіне деген адалдығын тексереді. Өзіне деген несін тексереді? Адалдығын. Мысалы, егер бұндай нәрселер болмаса, мысалы сіз өзіңіздің жаныңыз жүрген, ер болып жүрген адамға бірден сене саласыз ба? Сенбейсіз ғой. Сіз мысалы басшы болсаңыз, өзіңіздің қол астыңыз деген жұмысшыны сізде отырып алып не істейсіз? Сынайсыз. Алттан кейін бір жарты сағат жұмыс қалып қаласың, қалай екен, жалайыңыз бар ма, жоқ па? Алттан кейін тағы бір жарты сағат жұмысқа тағы да алып қаласың. Одан кейін естің кілттерін бәрін беріп қоясың, ұрлық жасай ма екен, жасамай ма екен. Сен жайында жүрген жай адамға сенбейсің. Жай, жайында жүрген адамға. Пайғамбар саллаллаһу алейхи уассалам бұл жерде айтқан. Не деген? Тағбудуллаха ла тушрику бихи шайа. Алла Тағала серік қоспаса не істейсің? Құлшылық етесің. Tuqimus sala namaz oxuysan. Va tu'tiz zaka zakat beresin. Va tasum Ramazan. Ramazan ayında oraza ustaysın. Va tahujjul bayt. Şaman jetse qajlıq safarın jasaysın. Osını sen jasasan ne deydi? Sen cennetqa barasın depdir. Bizdin qalımlarımız osıqan süyet ne degen kalimasi durus. 5 vaqt namazını oxup jürgen, orazasını ustagan, zekatin bergen, qajlıqqa barıp kelgen adam Алла қаласа, Құдай қаласа, Алланың рахымына ілігіп жәннатқа кіреді деген. Нан істеген адам несі бар? Қолда билет бар, билет. Түсіндіңіз ба? Мыналарды істемеген адам өзің барасың, қолда дым жоқ. Мен келген едім. Керексің ба? Керек емес. Керек емессің. Сен жай адамға керек емессің. Аллаға не ап керек ол қолың?
Солай ма? Мысалы, сіз жұмысқа біреуді алған кезде несіне қарап аласыз? Қолында дипломы? Бар ма, жоқ па? Жұмыс істеген ба бұрын? Істемеген ба? Дұрыс жігіт па? Резюме деген толтырып апарамыз. Резюмені оқысаң бәрі красавчик. Е? Қоғаммен жаңа тіл табысқыш, в общем. Супер жігіт. Түсіндіңіз ба? Ха, дұрыс қой, сен қағазыңды алып келеді, қарайды, так, шынымен супер жігіт па, супер жігіт емес па? Екі ағайда белгілі болды сен кім екендігің. Жақсы жігіт болсаң қаласың, қалмасаң. Е? Мұнда да дәл солай. Сен бір нең болу керек? Еткен еңбегін сіңірген терің болу керек? Сені қабыл ететіндей. Кейін пайғамбарымыз салайсам не дейді? Мен сендерге жақсылықтың, хайырдың есіктерін көрсетейін бе? Енді жақсылық жасаудың нелері бар? Есіктері бар. Біріншісі не деген пайғамбарымыз салайсам? Ас-сауму джуннатан деген. Ораза қалқан, яғни тозақ отынан қалқан. Кейбір ғалымдарымыз деген ораза мына дүниеде қорғайды адамды, арғы дүниеде де қорғайды. Оразаның қандай түрлері бар, білесіздер ме? Парыз оразы бар, үкімі парыз оразылар бар. Рамазан айында ұсталатын ораза, одан кейін нәпіл оразалар бар. Қай күндері ұсталады? Дүйсенбі, бейсенбі. Одан кейін айына үш күн, иә, 14, 15, 16. Ол қамари ай, кәдімгі мұсылманша ай. Не емес кәдімгі біздің мынау санап жүрген айымыз емес. Мұсылманша айдың 14, 15, 16-сы. Одан кейін Рамазаннан кейін біткен соң 6 күн Шауал. Одан кейін Ашура күні. Одан кейін біреуіңіз Дәуіттің оразасын айтпай қойдыңыз, ешкім ұстамайды, деймін? Дәуіттің оразасын. Дәуіт пайғамбардың оразасын ешкім айтпай қойды, жоламай қойды. Дәуіт пайғамбардың оразасы бар. Бір күн ораза ұстап, екінші күн аузы ашық жүру. Бұл енді қиындау. Бізге жаңа тиіші сол. Дүйсенбі, бейсенбі 14, 15, 16-сы тиіші сол. Дәуіттің оразасын ұстайым десеңіз, бұл нәпіл оразалардың несі? Ең шыңы. Және пайғамбарымыз салесем нені айтқан? Садақа деп айтқан. Және кісінің түнде оқыған намазы деген. Кісінің түнде тұрып оқыған намазы. Тәхаджуд қашан оқыдыңыздар соңғы? Әй, жоқ қой. Кім айтты тәхаджуд деген намаз бар деп отырған сияқтысыздар түрлеріңіз? Кім айтты түнде оқитын намаз бар деп айтқан сияқты? Кім айтты ондай намаз бар деп? Кейбіреулер соңғы тәхаджуд намазы оқығандығын мүлдем не қылмайды? Білмейді. Оқыдың ба тәхаджуд сен? Ой, пармай, айтса амал кейіп. Не деген тақуа соғып адамдар. Құдай, осы жерде бір тақуа соғып адам болса, соңына лесіп кетер едік, бар ма өзі? Бір дұрысы болса, өзіміз таппай жүрік, бар ма біреу сондай? Или біздің ауылдың шалдары ұқсап жүрсіңдер ме? Көрінбей жүрміз ғой, көрінбей жүрген жоқ болса, көрінбей жүрсіңдер ғой деп. Жақсы. Сонымен былайша айтқанда кісі жақсылықтың есігі осылар екен. Нәпіл ораза ұстау, кейін садақа беру, одан кейін түнгі намаз оқу. Қайдағы зекет? Түнгі намаз оқу. Яғни мына жақта бесеуін істедің сен. Аллаға серік қоспастан құлшылық жасадың, намаз оқыдың, ораза ұстадың, зекет бердің, қажылыққа бардың. Енді пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям жақсылықтың есігі деп нәпіл құлшылықтарды айтып отыр. Түсіндіңіз ба? Нәпіл құлшылықтар қайсысы? Ол ораза, түнде оқылған намаз және садақа беру. Бұлардың ішінде бізге ең қиыны қайсысы? Садақа беру ең қиын. Себеп? Себебі адамның қалтасына түседі. Пенде қалтасына қатысты нәрсені жақсы көрмейді. Қалтасына қарай.
Баратын әңгіменің еш қайсын жақсы көрмейді. Қалтаға қатысты әңгіменің еш қайсын жақсы көрмейді. Бір береді, соны екіншіне дейді. Екіншіде зорланып беруі мүмкін, үшіншіде не дейді, ренжімейді, бұны мен саған немене. Біздің бір үлкен ғалымымыз айтады, өз-өзіме серт бердім дейді. Біреудің артынан жаман сөз айтсам, ораза ұстайым деп серт бердім дейді. Біреудің артынан ғайбат бір жаман сөз айтып қойсам, не істеймін? Ораза ұстайым. Содан дейді, біреудің артынан жаман сөз айтам, ораза ұстайым. Жаман сөз айтам, ораза ұстайым. Етім үйреніп кетті дейді. Ораза ұстауға нем үйреніп кетті? Етім үйреніп кетті дейді. Соны айтып едім, мынау болмайды екен. Өсек айтып отырып, ә, ертең ұстай саламын ғой деп отыра беретін болдым дейді. Соны айттым дейді, ә, болмайды екен. Енді біреудің артынан сөз айтсам, ғайбат айтсам, бір динар беремін деп айттым дейді. Бір динар. Садақа қып беремін. Сөйтіп, 3-4 рет берген соң, бергім айтпайтын болдым дейді. Себеп неге қатысты болды? Дүниеге қатысты болды, дүниеге. Ақшаға қалтаңызда. Маған 100 теңге бересің, ертең тағы 100 теңге бересің бе? Бергің келмейді әрине. Беру үшін Абу Бәкір болу керек, ойланбай беру үшін. Абу Бәкірдің несі жоқ? Иманы жоқ, сонан кейін. Анша көп не қыламаймыз әлі. Ақшаға қатысты нәрселерге көп назарын аңсарымыз аумайды. Себебі Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям айтады. Садақа мұсылманның шынайылығының белгісі, яғни мұсылманның мұсылман екендігін, имандылығының шынайы белгісі. Яғни мұсылман кісі не болмайды? Сараң болмайды. Болмайды, ол несіне сәйкес келмейді. Мұсылманның табиғатына сәйкес келмейді. Ол міндетті түрде не қылады? Алланың разылығы үшін садақа береді. Есіңде бір ғалым өзінің шәкірттеріне айтқан екен. Әйел баласына жоламаңдар. Мүлдем. Өзінің әкпеген қарындасың, шешең болмаған адамға жолама. Қатыннан несі шығады? Белесі шығады. Ол үшін жолаушы болма. Сөйлеме де, қарама да, ұстау мүлдем жоқ, сондай мәңгіні айтқан. Негізінен дұрыс нәрсе айтқан. Себебі сен біреудің әйеліне қарасаң, біреудің қарындасына қарасаң, ол біреудің несі? Әйелі біреудің қарындасы, біреудің әкпесі, біреудің сіңілісі. Сенің де әйеліңде дәл сондай не? Дәл сондай біреудің баласы, әкпесі, қарындасы деген сияқты. Содан бұл екеуі әбден уағызға тойып алған, сөйтіп екеуі жолға шыққан. Сөйтіп жолда келе жатса, бір өзеннің жағасына бір қыз тұр дейді. Судан өткізіп жіберші деп, кешкі апақ сапақта. Сөйтсе біреу айтады дейді, жаңа кешегі тыңдаған ғой, құлақ толдағы кешегі әңгімеден кейін екеуі де жоламайды дейді жаңа. Содан біреу айтты, мені қалдырасыңдар ма үшін? Біреу өткізсін деді, қалмаймын ғой деді судың жағасында. Соң біреуі жаңағы қызды қолынан ұстап, судан жетектеп өткізіп, арғы бетке өткізіп жіберген. Біреуі жоламай қойған, екіншісі. Содан екеуі бір күн жүрген дейді сапарда. Үн жоқ, екеуі бір бірімен сөйлеспейді, келе жатыр. Бір күннен кейін екіншісі жарылған. Есен кеше істеген не еді? Ұстаз айтты ғой, сөйлеспе деді, қарама деді, сен оны қой, сен қолынан ұстап жетектеп судан өткіздің. Не істедің сен кеше? Сұмдық қой кеше істеген деп. Сөйтсе ана жаңағы көтерген айтады дейді, қыз жетектеп өткізген айтады дейді. Иә, қызды қолынан ұстаған рас, судан өткізген рас. Мен қызды судың жағасына тастап кеттім ғой. Сен неге әлі көтеріп келе жатсың деп. Түсіндіңіз ба? Біз де сол әлі көтеріп жүреміз. Келе жүріп, толамын дейді. Бағанағы айтқан әңгімем сол. 79-шы жылы болған оқиғаны білетінің себебі сол сен. Көтеріп жүресің соны. Одан бір ләззат та алмайсың. Мен бала күнде ойлайтынмын, мына не үшін адамдар мында жинап жүреді деп. Сөйтсем қозыр екен ғой. Қозыр. Ерегіскенде керек та, шақ-шақ шығара бересің. Түсіндіңіз ба? Ерегіскенге де соны дайындап жүресің, кәдімгі мында дайын тұрады. Ойда тұрады, сақ етіп аузыңа түседі, соны айтып-айтып жүріп. Бір айызын қалады. Қалай құтыласың? Қалай құтыласың? Зікір жасайсың көп. Түсінді? Әрдайым дәретті жүресіз. Зікір көп жасасаңыз, оған қолыңыз істемейді.
Kolunuza təsbin alasınız. Gündə sonra təsbinizi tartıb yürüyürsünüz. Ondan sonra jalpa Müslüman kişi dünyadaki sizlere ülke ne vermeye gerek? Mən vermeye gerek. O bir deyin kalıptası ketmeyi Ruslan. Bir günde su bir boku etmeyesin. Jay kalıptası atın dersi. Jay. Birte kalıptası atın dersi. Her daim ne dersi unutmanızdır. Biz Qarapayım Esek Minген Paygamberdin ümmetimiz. Qarapayım üyde turgan. Qarapayım küy keşken. Aş şürgen. Jalaңаш жүрген саха пайгамбардын үмбетимиз. Умутпаңыздар. Мында ар дайым туратын болсун. Мында ол чыкпау керек жадыңыздан. А? Сон көзүңүз болсо болот го деп жана нәпсиң жолдусуңуз аласыз. Я. Биз машинамызды айнып койсок, дарежемизден айрылып калган сыяктуу адам сыяктуу жүрөбүз го, иманымызды айнып калган адам сыяктуу. Дұрыс па? Сондықтан одан құтылу бірден болмайды. Бірте-бірте болады ол нәрсе. Сумма қал, әлі ұқбирука бі рәсіл әмри ва амудихи ва зирвати синамихи. Әлі ұқбирука бі рәсіл әмри ва амудихи ва зирвати синамихи. Мен саған істің басын, тірегін, Шығын айтайын ба? Сахаба не деген? Я Расул айтыңыз деген. Әрине айтыңыз. Пайғамбарымыз айтқан, істің басы мұсылманшылық, тірегі намаз, шыңы джихад деген. Істің басы не деген? Мұсылманшылық. Әуелі адам не болу керек? Мұсылман болу керек. Одан кейін негізге өлдім, өмір ешқашан, ешқандай уақытта тастауға, тәрк етуге болмайтын бір нәрсесі бар, ол не? Намаз. Ақыл есің дұрыс санаң орнында ма? Намаз мойнынан түспейді. Намаз қай уақытта түседі есіңе? Қашан түседі мойнынан? Сен есіңнен айырылып қалған кезде. Есіңнен танып қалған кезде. Ақылың жоқ кезде, жынданып кеткен кезде ғана мойнынан түседі. Жындысың жындыға не емес? Парыз емес, ешнәрсе парыз емес. Ақыл есің сау, санаң бар, намаз парыз. Өтелуі тиіс. Ешқандай жағдайда, басқа жағдайда мойыннан түспейді. Тек екі жағдайда түседі қайсы? Бәлі жынды болған деп айттық, одан бәлеғат жасына толмаған балағат. Екіншісі, етек кірген хайыз, месячный келген әйелге. Парыз емес. Біздің бір ұстазымыз бір жерде осылай мәжілісте отырған кезде намаз оқымайтындар бір оқитындар бір сол кісіні уағызға алып келген жүріңдер азан айтылған жүріңдер намаз оқимыз деп аналар тұрмайды ешқайсысы сөйтіп айтады өзі екі ақ адам оқымайды үш ақ адам оқымайды біреуі жынды екіншісі бәлиғатқа толмаған адам яғни жасы 12-ден кішкентай адам үшіншісі етеккіре келген адам етеккіре келген әйел Сендер осылардың қайсысына жатасыңдар? Өздерің таңдамаңдар. Жындыға ұқсамайсыңдар, балаға да ұқсамайсыңдар, әйел дейін десем, оған да келмейсіңдер. Абдуғаппар Қожекең осындай бір әңгіме айтқан ғой. Кілең чемпиондардың арасында. Бір нәрсе олимпийский чемпион, бір нәрсе чемпион, в общем, сондай сымдық, палуан, ана мынау. Сөйтсе жігітті таныстырып атады дейді. Мынау әлемнің үш дүркін чемпионы, самбодан. Мынау бәленше күрес, мынау вольник, мынау бір нәрсе, в общем. Аға, бұлар күшті жігіттер десе, Қожекең айтады дейді, есекте күшті деп. Түсіндіңіз ба? Айтып отырған сөзінде мән бар негізі. Сенің денеңнің дәу болғандығы, керемет болғандығы дым емес. Құдайға керек па? Жоқ. Бойыңның ұзын болғаны, қысқа болғаны керек па? Сұлу болғаның, көріксіз болғандығын керек па? Жоқ. Пайғамбар сөйлесем айтады, Алла Тағала сендердің жүздеріңе, суреттеріңе назар салмайды. Сендердің жүректеріңе және амалдарыңа назар салады. Не істеп үшін, соларға қарайды. Бол. Әйтпесе, сен керемет чемпион болсаң, намаз оқып чемпион бол.
Sen keremet misin? Keremet misin? Qatınınğa sözünü ötkizip ol. Keremet supermin desey. Köşede körüngenge ädiriñ demey. Solay mı? Sırtqa ke, sırtqa çıksa arsan üyge kelse mısık degen rejimge kiredi. Sırtqa çıkan arsan degen rejim qosa bolat birewler. Üyge de mısık degen rejimge. Bar mı ondaylar? Kördün be sen? Körgen joqsın sen. Körmeyek qon deylar. Neye alasın? Керек емес адамдар олар. Кейін пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям бұл істің шыңы джихад деген. Джихад ұғымы бізде шариғатта бар. Ел шетіне жау келсе, жерді қорғау үшін, елді қорғау үшін атқа қонуға, еркек адамға еркек кіндіктікке не болады? Парыз болады. Джихадтың өзінің шарттары бар. Оны мемлекет басшысы жариялайды. Өзінің белгілі бір неде бар, шариғи тұрғыдан бірнеше шарттары бар. Cihattың басқа түрлері де бар. Мәселен, Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям біреу кеп джихатқа баруға рұқсат сұраған. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям айтқан, әкешің бар ма? Әкешіңнің біреу тірі ма деген. Не деген? Әкешімнің екеуі де не деген? Тірі деген Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям джихатын барып сойқа жаса деген. Сол екеуінің жанына барып джихат жаса деген. Яғни әкешің бағу да бір неге жатады? Джихатқа жатады. Кейбір заиф хадистерде адамның ішкі жан дүниесіндегі аурулармен күресу де неге жатады? Джихадқа жатады. Сабақ оқу да неге жатады? Жатады. Еңбектеніп мал табу да жатады, адалына мал табу да жатады. Жатады. Қазіргі қоғамда мұсылмандар үшін не керек болса, сонымен іспен айналысу джихадқа не істейді? Жатады. Немен айналысуымыз керек болса, сонымен не қылуымыз керек? Айналысуымыз қажет. Сумма қал, әлі ұқбируқа бимилаки зәлікі күлі. Кейін маған айтсейді. Біздің тақырымыз өш жер. Мен осының барлығын саған түйінін айтайын ба? Муаз не дейді, радиаллаху анху мен айттым дейді. Е, айтыңыз Расул Алла деп айттым. Пайғамбар салайсам тілін ұстап, көрсетіп не деп айтты? Мынаған. Куффа алейка хаза, мынаған не бол деп айтты? Ие бол. Сонан кейін мен айттым дейді. Я Расулалла, біз не сонда тілімізбен күнделікті сөйлесіп жүргенімізден есепке тартыламыз ба деп айттым. Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям не деп айтты дейді? Шешең сені жоғалтып, баласыз қалғыр. Ей Муаз. Адамдарды ет бетінен жерге сүйреп, немесе тұмсығымен жерді сүйретіп, тозаққа кіргізетін тек тілдерінің нәтижесі, тілдерінің жемісі емес пе деп айтты. Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям осының барлығының түйіні, біз бағанан бері айтып жатқан нәрсенің түйінінің барлығы не деген? Тілге ие болу. Тілге ие болу соншалықты маңызды ма? Маңызды. Қазақ не дейді? Басқа бәле тілден. Басқа бәле тілден. Ғалымдарымыз айтады, тілдің ең үлкен, тілге ие болудың ең маңызды түсі, тілден жасалатын күнәлердің санында не жоқ? Есеп жоқ. Біріншісі қайсы? Жоғы, ғайбат ол төмендегілер. Біріншісі? Ширк, ширк. Алла тағалаға серік қосу ең ауыр іс. Немен болады? Тілмен де болады ол. Екіншісі? Жала жабу. Көпірлік. Бәрі немен айтады? Бәрі тілмен жасалады. Қараңыз. Ширк, көпірлік, жала жабу. Жала жалған куәгер болу. Бір істі көрмесең де сол істі көрдім деп не қылу? Жалған куәгер болу. Одан кейін ғайбат айту, өсек айту, өтірік айту. Бұлардың бәрі немен болады? Тілмен болады, тілмен. Қазақта бір әңгіме бар, білесіздер ма? Бір құдасы екінші құдасының үйіне түсіп жатыр екен дейді қонаққа. Сонымен бір апта жатқан, құдасының мазасы кеткен, содан келіп айтқан дейді. Сіздің ауылда өрт болып жатыр екен. Соның арасында сіздің үйде кетіп қалды ау деймін деп.
Түсі құдасы айтады, өртенсе қайда барам, осында қала берейін деп. Сөйтіп бір апта жатқан. Бір апта деген айтып, анау кеп айтып дейді құдасы, ой, сіздің үйіңіз аман екен, басқа үйлер өртенген екен деп. Я, онда асықпай не керек, жатам, тағы бір апта жатып. Содан үш апта жатып, әбден мазасын алып, атқа мінейін деп атса жағы, құдағы шығып айтады дейді, бір шай іш кетпедіңіз бе деп. Сізді құдай айтады дейді, а ондай бар ма еді, атты қайда байлайын деп айтады дейді. Құдасы ыза болып кетеді дейді, ана қатынның тіліне байла деп айтады. Адам қайдан қағынады? Тілінен қағынады. Мәселен, сен барлығын білемін деп қағынасың аузыңмен. Әйтпесе сен жұрт бір нәрсе білетінін біле ме айтпасаң? Түріңе жазып тұр ма білгіш деп? Жоқ. Білемін деп өзің қағынасың. Сонда адамдар не дейді? Білгіш екен ғой мынау деп. Сұрайды. Сонда жауап бере алмайсың. Жауап бере алмасаң не айту керек? Өтірік айту керек. Өтіріктің құйрығы бір тұтам. Бірінші поворотта ұсталасың. Бірінші бұрылыс сенікі, бірінші светофор сенікі. Сені ұстап алады. Неден болды? Тілден болды. Тіліммен мұсылман болдым деп, жүрегіңмен сенбейсің. Кім болдың? Мұнафық болдың. Оны немен көрсеттің тағы да? Тіліңмен көрсетсің, айтса бетіңде мұнафық деп жазылып тұрған жоқ. Одан кейін тіл өте сұмдық нәрсе. Қазақ не дейді? Тілде сүйегі жоқ дейді. Тілде шынымен не жоқ? Шынымен сүйегі жоқ. Сахабалар? Абдулла ибн Масуд еді сахабалардың арасынан. Мына адам мүшелерінің ішінде қамауға ең лайықтысы, ең ұзақ қамауда отыруға ең лайықтысы тіл. Қазақ не дейді? Үндемеген үйдей бәледен құтылады. Үндемеген үйдей бәледен құтылады. Бір күні Омар Абубәкір радиаллаһу анһуға кіріп келсе, Абубәкір бей тілін ұстап отыр еді, тартқылап отыр еді. Сонда Омар сұрады, не істеп отырсың деп. Содан Абубәкір айтқан екен, мені талай осы құрдымға жіберді, талай түбіме жетті деп тілін созып отыр екен. Осыдан көрдім көретінді. Абубәкір, сен екеніңіз ашып байлап тастау керек қой, бір нәрсе шығар Абубәкір айтып жүрсе. Ғалымдар шешімін тапқан кейбіреулер не деген, аузыңа не салып жүр? Тас салып жүр. Тас салсаң аузыңдағы сөздер не болып шығады? Түсініксіз болып шығады. Айта алмайсың. Таспен сөйлеп көрдің бе өзің бір рет? Мен көргем, сөйлей алмайсың. Анау не қыла береді? Кедергі жасай береді. Мазаң кетеді кәдімгідей. Айта алмай аузыңда айтатын нәрсені. Ана тыңдап тұрған адамға дейін сау емес деп ойлайды сен айтып болғанша ана мен. Бірақ тілді де қолданатын жері бар. Ғалымдар ақиқатты айту не? Парыз ақиқат айтылу керек. Сол кезде тілді қолдануыңызға болады, мына жер былай дұрыс деп айтуға болады. Құран оқуда пайдалануға болады, зікір жасауға қолдануға болады. Ақиқатта айтпай үндемей қалып кетсең, ғалымдар не деген? Тілсіз сені шайтан деп атаған. Оның үйтіп отырғандығы тілсіз шайтандықпен тең деген. Себебі ол нәрсе не қылу керек еді? Сол жерде ақиқат айтылуы керек еді. Айтылуы керек еді. Және ұмытпаңыздар, дүниеде сөзден құдіретті ешнәрсе жоқ. Дүниеде сөзден құдіретті ешнәрсе жоқ. Мәселен, сен мен сыртынан тұрып балағаттасаң, мен не деймін? Мен сені, сен мысалы, боқтасам. Сен ана жерде кетіп барасың, сыртынан тұрып боқтап отырмын. Не дейсің сен маған? Ашуланып жетіп келесің, немене боқтайсың деп. Е? А? Тұр, мен дұқым жетіп тұр. Екеуміз теңбіз. Сыртынан тұрып балағаттап отырмын. Ой, оңбаған. Аузыма келген нәрсені айтып отырмын. Аузымнан ақ ит кіріп, көк ит шығып отыр. Кеп не дейсің? А? Не деп тұрсың деп айтасың? Сен негізі ешнәрсең кеткен жоқ қой?
Неге сонша жындамас? Ақшаңды алып қойдың ба қалтаңда? Жоқ. Дүниеңді тартып алып қойдың ба? Жоқ. Бетіңнен бір салып қалдың ба? Жоқ. Мен сені ешнәрсе тартып алған жоқ. Бірақ соған нең кетеді? Жаман мазамыз кетеді. Сөз неден өтеді? Сүйектен өтеді. Таяқ жей саған артық кейде ше. Ана сөздердің бәрін ести сағанша бір удар жеп алып ұйықтаған жақсы. Ананың бәрін естігенше. Дұрыс па? Кейде сондай жағдай болады, е? Қазақ не дейді? Жер жарылып кетсе, кіріп кеткім келді сол жерге дейді. Жер жарылса, содан кіріп кеткенім, ана сөзді естігенше одан да естімей өлгенім жақсы еді. Біздің ауылдың шалдары айтатын еді. Атаңана ғалет деп айтқызсаң, сен менің балам емессің. Дүниеде де, ақыретте де. Мен ана қабірде жатқанда менің жанымды шулатпа. Ана бәленшенің баласы атаңана ғалет екен деп айтқызба. Сонда менің атам біреудің атаңана ғалет деп айтуына неғып отыр? Шамдан отыр, соны әжептер іс көріп отыр. Біреудің жігері түсіп кетсе, жігері құм болып кетсе, оны қайрайтын не? Сөз. Сөз. Әйеліңізді күніге немен алдайсыз? Сөзбен алдайсыз қой. Оған дүние-мүлік жеткізіп үлгермейсіз оған. Ол тоймайды да. Ол тоймайды да. Сонда не дейсің? Бәйбіше, сенен жақсы адам жоқ, сен негізі дұрыссың деп оны мәзіп қоясың. Ол мәз. Сөзге шынымен сондай адам екенмін деп жүреді. Рас па? Еле айтпайсыздар ма сіздер? Айтпайтын сияқтынан бері, еркек сияқты ғой, таза ешнәрсе айтпайды. Айтасыздар. Айтасыздар. Иә? Күйдім, жандым неше түрлі сөздерді айтасыздар. Күйген түгіңіз де жоқ. Жанып кеткенде түгіңіз жоқ. Бірақ сол сөзбен сол адамды не істейсіз? Сендіресіз. Сендіресіз. Біздің не бір ағайлар жүр ғой? Қазақша айтқанда лапшаны дегенде мынандай ғып біледі. Немен? Немен іліп жүр? Сөзбен, тілмен айтып жүр, соған біз екеміз не боламыз? Мәз болам, сен жақсы сөйледі ғой. Құдайға шүкір, дұрыс адам екен мынау ғой. Біздің ауылдың кісілері айтатын еді. Бір үйге барып жылы тамақ ішкің келсе, дұрыс тамақ ішкің. Сол үйдің баласын мақтай берді. Мен бір екі жерде істеп көрдім, шынымен солай. Сенен красавчик адам жоқ. Сол үйдің баласын мақтасаң, етті де жейсің, екі мәрте шайды да ішесің. Сенің мен бір әкпем бар, сен сияқты баласы бар, соны мақтасам болды. Әкпем сенің, оған тисең, сенің дұшпан жоқ артық. Сен нөмір бір жаусың. Мына бала сәл бұзылып кетті ғой, бір нәрсе деп айтсаң болды. Бұл бала да шаруаң дейді. Осы баланы мақтай берсең, біздің Санжар жақсы жігіт өсіп қапты. Әкпем бәрін әкеледі, шай ішетін бетің айналайды, ет жейтін бетің түгел таси береді. Сол баласын мақтап отыра берсең болды. Істеп отырған тірлігінде тағы да. Ақша беріп жатсың ба оған? Жоқ. Бірақ бұл тілді де не қылу керек? Дұрыс қолдана білу керек. Дұрыс қолдану керек. Сол үшін сахаба айтады не дейді? Сонда не біз тілімізбен айтқан сөзімізбен есепке тартыламыз ба? Бұл сахабада ойлаған не деген? Тартылмаймыз. Тартылмайды емес, тартыласың. Мұнда отырған не бар? Екі иықта отырған екі періште бар, зырылдатып не қылып жатыр? Жазып жатыр тоқтатпай. Аузынан шыққан әрбір сөзді Алла сөйтіп айтады. وما يلفظ من قول الا لديه قريب адам баласы қандай да бір аузынан сөз шығарса дейді. Онда аңдып отыратын не бар? Рақибун атид. Дайын жазып алуға дайын тұрған періштелер бар. Аңдып отырады, аузынан шыққан сөзді қағып алады. Ғалымдар айтады, сөз аузынан шықпайынша сен оның иесісің. Сөз аузынан шығып кеткен соң сен оның иесі емессің. Бірақ біз
кем біз. Сондықтан іштегі сыр не қылмайды? Сыймайды. Мында сыйды толтырып аламыз да, бар біреуге айтпайынша нең қоймайды? Жанын қалмайды. Ғалымдар айтады, нендей ақымақ дейді. Өзіне сыймаған сырды, өзінің ішіне сыймаған сырды біреудің ішіне сыяды деп ойлаймын. Ей, сен өзің ішіңе сыйдыра алмайсың оны. Қалайша ол біреудің барып? İşine barıp ne kılığa uygulayıp? Siyaha uygulayıp. Demek, tildi Kur'an okup, zikir aytıp, şariğat üyrenip, şahsı söz aytıp ne kılığa uygulayıp? Koldanıp gerek. Başka maksatı tildi koldanuğa bolmaydı. Başka maksatı koldansanız, Allah'ın aldığında belgili bir dereceden isteyesiz. Tügül. Жауап бересіз. Пайғамбар сайсам бір хадисін айтайын, сонымен тоқтатайық. Алла Пайғамбар сайсам айтады, кейде құл бір сөзге мән бермей сөйлейді. Сөйтіп тозақтың түбіндегі құрдымына кетеді. Мән бермейді, әшін сөйледі. Кейде мән бермей бір сөзді айтады, сонымен жәннаттың төріне барады. Қараңыз, не деп атыр? Мән бермей. Мен бір досым бар еді, татар. Сөйлесейші десем айтады маған. Жақсы сөз айтам, табамын өтірім деген. Жақсы сөз не қаламын өтірім? Табамын өтірім, жақсы сөз тапсам айтайын. Ал біз баяғы сол өсекті сапырысы жіберіп отырық. Біреуді өлтіріп, оның орнын алып кеп, Onda alıp tıstap, kaydadan bir de orduna koyup, künge, sol tırşılık. Rabbana atina fi dünya hasana ve fil ahiret hasana ve qina azabana, Rabbana afriq aleyna sabra ve thabit aqdamana ve ansurna ala al-qawmin kafirin. Amin, amin, Allah.